Жалғыздық. Осы бір сөздің мағынасына терең үңіліп көрейікші. Біреулер жалғыздық Құдайға ғана тән десе, енді бірі бағыңды ашпаған жаннан бақыт таппайсың деп жатады. Армағайын, эфирде сұралғы, біз бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз жалғыздық деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Сүйімбай атындағы Алматы облыстық филармониясының директор орынбасары Медет Таңатарұлы және психолог Алма Сәлімқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Сонымен бастасақ, алдымен екеуіңізге ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы жалғыздық дегенді қалай түсінеміз? Кеңінен ашып көрерменге бір түсінікті тілде түсіндіріп өтсеңіздер. Енді мен бастайын. Мынау Жадыра ханым, жалғыздық деген дүние жалпы қазақта айтады ғой, жалғыздық Құдайға тән деп, Құдайға ғана жарасады деп. Өйткені бұл дүниеге адам баласы келген соң, адам баласының миссиясы өзінің жұбын тауып, жаңағы бала шаға сүйіп дегендей. Енді жалғыздықтың сан түрі болады ғой. Әрине. Иә, жалғыз қалуды ұнататын адамдар болады. Жалпы жұбын таба алмай жалғыз жүргендер бар. Не болмаса жұппен жүргісі келмей, жалғыз өзі жүретін адамдар болады. Бірақ та қай жағынан қарасақ та жалғыздық адамға жараспайды. Менің ойым сол, өйткені кез келген әуелі адамды алмай қойық, кез келген аң, құс, бәрінің жұбы бар. Жалғыз ешқандай жүрмейді. Бұл Аллах тағала өзі адамға сондай пәрмен беріп қойған. Жалғыздық тек Аллах тағаланың өзіне жарасады, жұп болған жақсы. Мынандай бір сөз бар: қиындықты жалғыз көтеруге болады, бірақ бақытқа екеу керек дейді. Дұрыс айтасыз. Сол үшін де жалғыздық деген дүние жалпы адам баласын жараспайды. Рахмет, сізді түсіндік. Енді психолог ханымнан сұрасақ, жалпы жалғыздық дегенді қалай түсіндіреді психологияда? Психология тұрғыдан айтсақ, жалғыздық ол әр адамның бойында бар нәрсе, тән нәрсе. Сонымен біз ерекшеленеміз. Соның арқасында бәріміз бірдей емеспіз. Жеке тұлға дейді ғой. Әр адамның бойында сол жеке тұлғаның бойындағы мінез ерекшеліктері бар. Бәріміз жаңа айтқандай, иә, жұп керек. Бірақ та былай қарасақ, әр адамның бойында жалғыздық бар. Ол өзінің ойы. Адам оны сезінбейді. Ол өзінің пікірі. Өмірде бір шешім қабылдар алдында біз біреудің пікіріне жүгінбейміз ғой. Біздің өзіміздің сезімімізге, өзіміздің мүмкіндігімізге, өзіміздің жан дүниемізге, жан дүниемізге не қалайды. Мысалы, сіз әйел жансыз ғой. Сізді магазинге апардық, я екі көйлектер, біреусі қызыл, біреусі көк. Сіз өзіңізге жарасатын, иә, өзіңіз жаныңызға жақын түсті қалайсыз ғой, ұнағанын аласыз ғой. Сонда ойлаймын мен, әр адам, мынандай сөз бар қазақта, бұл өмірде жалғыз келеді, жалғыз кетеді деп айтады ғой. Жалғыздықты жаңағы оғаш нәрсе деп қабылдамау керек, менің ойымша. Түпкі санасында адам өзінің ойында жалғыз болады. Бірақ оны сезінбейді. Оны сезінбейді. Қоғамда мысалы қазір қарасаңыздар, иә, біз сол жалғыз жүрген адамдарды сезбейміз ғой. Мысалы ол үйде может жалғыз тұратын шығар, қасында құрбы құрдастары жоқ шығар, бірақ та қоғамда белсенді адам ол. Жаңа өзінің жаңағы ерекшелігімен, мысалы Пикассоны алсақ, оны ешкім түсінген жоқ қой кезінде. Кімді айтасыз? Пикассо. Әйгілі суретші, оны ешкім түсінген жоқ қой. Оның суретінде әр адам түсінбейді ғой. Бізге жаңағы көрсетіп, мынау Валенбай миллион тұрады, бұл сондай әйгілі суретші дегенде біз ғана қабылдаймыз, иә. Бірақ та оның ойын, бірақ өзінің суретін өзі ғана түсінген, оның түпкі санасын өзі ғана түсініп, өзінің ойын, жаңағы пікірін көрсетіп отыр. Сондай ақ Есенин, иә, оның ылғи шығармалардың бәрі жалғыздықпен байланысты ғой. Сонда Алма ханым, кез келген адамның сана жаңағы түпкірінде жалғыздық деген нәрсе болады ғой, иә? Болады.
Себебі... Ал сонда жұп деген дүние қайда қалды? Мысалы, ері мен әйелі, екеуі екі жарты бір бөлек деп айтып жатамыз. Сонда жалғыздық деген өлшенбейме бұл бұндай дүниемен? Жоқ, ол мен ойлайым ол адамның жаңа бірдіңке сүйену керек. Қасындағы жаңа жұп деп отырса, адамға сүйеніп, содан құштарлық алу, күш алу өмірде. Солған құштар болады мұне болу үшін, екеу болу үшін, бірге жеңеміз деген, біреудің қолынан келмейтін нәрсе бірге жаңа сіз айтқандай ортақтас нәрсе. Мысалы, досты табуда қызық, кішкентай болғанда біз дост таңдамаймыз ғой, ол жаңағы бойында, көзінде ешқай жерін таңдамаймыз. Өсе келе кішкене біз адамның жаңа мінезін түсіне бара, өзімізге тән адамдарды қызығушылығы бірдей, жанымызға жақын, қызығушылығымыз бірдей шығар. Кішкентай кезімізде сіз футбол жақсы көресіз, мен де футбол жақсы көремін, біздің қызығушылығымыз бір, біз доспыз, жұп болған соң бірге бір команда болып біз оны жеңеміз, ол солай пайда болады дейді ма. Бірақ та түпкі санасында адам негізгі мен ойымша жалғыз. Бәрібірде екі жарты бір бүтін деп айтып жатырмыз, дос табу деп айтып жатырмыз, бәрібірде адамның жаңағы сана түпкірінде жалғыздық деген дүние бар деп жатыр. Медет аға, сіздің ойыңыз қалай? Жадыра хан, жалғыздық дүние деген бар шығар, бірақ мынау Расул Гамзаттың бір сөз бар екен. Ауру, мысалы адам ауырғанда ол әрине қиын, мүмкін құлақ естімеу ол жақсы емес дейді. Ал енді жалғыз қалу ол ең ауыры дейді. Дегенмен жалғыз қалу, өмірде жалғыз қалу деген ол өте ауыр дүние. Бірақ та жаңағы жалғыздық деген адамның түп санасында бар деп отырсыз ғой. Мен оған келсем. Өйткені адам жалғыз қалғанда ойланады, толғанады, ой қосады. Мен түсіндім, сіз сол жағын айтып отырсыз ғой. Дұрыс, ол менде де бар дүние. Өйткені мен өзім мынау шығармашылықтың адамы болғандықтан мен өзім кей кезде жалғыз қалғанды жақсы көремін. Мынау өзіміздің отбасымызда да мен кейде бала шағам төр күнде кеткен кезде 2-3 күн үйде жалғыз жүріп мен кейде рахаттанам, демаламын. Бірақ та қалай айтса да болады, бірақ та жұпқа жан дүниеңіз соны қалай ма сіздің сонда? Кейде қалайды, өйткені адамның жан дүниесі демалады ондай кезде. Жан жақты ұшудан, ағайын, туыстан. Бір уақыт болса да бір жалғыздық. Ойды сараптау дейді ғой. Ойды сараптау, өз-өзіңе есеп беру деген сияқты. Енді күндегі күйбең тірліктен адам дегенмен шаршайды. Сол кезде мен жалпы өзім жалғыздықты аңсаймын. Кейде жалғыз бір жаққа шығып кетуге тырысам, жалғыз жүріп қайтуға тырысам. Адамның түп санасында, ойында жалпы жалғыздық деген дүниені аңсау деген бар дүние. Барлық адамда осындай кездесе ме? Мүмкін, енді мен өзімде сондай кездеседі, бірақ та жалпы өмірде адам жалғыз болғанда мен келіспеймін. Жалғыздықты аңсайды әрине, жалғыз ойланып толғануға. Ол уақытша ғана нәрсе. Уақытша ғана нәрсе. Ал дегенмен, мысалы, мен бір нәрсе айтайыншы, Жадыра ханым. Мен өзім өмірімде, отбасылық өмірімде, мен 29 жасыма шығып барып отбасын құрдым. Сонда мен 27 жасымнан бастап, менде ішкі ой мазалай бастады. Мен өсіп қалдым ба? Неге мен үйленбей жатырмын, маған тездірек үйлену керек. Адам жалғыздықтан да шаршайды. Сол үшін мен үйленуге, отбасын құруға асықтым. Өйткені бұл табиғаттың құбылысы, мен бала жан жағына қарайсың, бала сүйгің келеді, ұрпағын жалғастырғың келеді. Сол үшін де деген мен жұпқа, өзіңнің ұрпағыңа, ағайын туыс, дос жаранға оған жетпейді ешқайсы. Бәрібірде жаныңда бір сырласатын, міндетті түрде болу керек. Сырыңды бөлісетін адам міндетті түрде болу керек. Ол заңдылық, өмірдің заңдылығы. Жалпы енді Алма ханым, Медет мырзаны естіп отырсыз, кейде бір аңсаймын деп отыр. Бірақ керісінше айтсақ, мынандай адамдар да болады. Жалғыздықтан қорқатын. Мен жалғыз қалып қалсам, жаңағыдай бір нәрсе болып қалады-ау деген үрей болады бойында. Жалпы неге осылай адамдар бөлінеді осылай? Бөлінеді деймін. Менің ойымша бар ғой, бұл жерде тәрбиеге де көп байланысты шығар. Мысалы, Медет мырза бостандықта тәрбиеленген шығар. Өзінің пікірін айтуға, өзінің іс-әрекетін жасағанда қолдау көрген шығар анасынан.
жаңағы үрей туындап тұрсыз, ол балалар мен ойлайым, адам гиперопека дейді ғой, жан жақтан ылғи да қоршап отыратын оның адамды. Мысалы, гүл бар ғой, мимоза дейді, иә, гүл. Оның өсіру үшін, гүлдеу үшін, иә, кәдімгідей бір әрекет жасау керек, өзіне ғана тән нәрсені суын құю керек, күтім керек. Бұл адам күтімге үйреніп алған. Қорқыныш содан пайда болады. Мысалы, өзім жаңыз қалсам, мен бірдеңкені игере алмай қаламын. Сенімсіздік қой, былай келсек. Өз-өзіне сенімсіздік. Тіпті енді елесте пайда болады. Бір сағатқа қалуға кәдімгідей менде, жан дүниемде бір үрей пайда болады. Бұл жерде елесте пайда болады. Енді мен балалармен жұмыс істеген соң, балаларға енді қандай сендерде қорқыныштар басты дегенде, кішкентай бір нәрседен қорқады. Иә, мысалы, қараңғы бөлмеден, абырақта ол қараңғы бөлменің ішінде ешкім жоқ қой десем, мен оны елестеймін ғой деп. Сонда адам өзін жаңа үрейін, өзі ойша шығарып алады екен. Ол үрей жоқ шығар. Жаңағыдай қараңғы комната бөлмеде ешкім жоқ, бірақ ол қорқып отырады. Сол кішкентай жаңағы құмырсқадан қорқатын кісілер бар, иә. Ол да фобия деп саналады, бірақ та ол адам қанша рез үлкен, иә, мың рез үлкен ғана жаңа кішкентай жаңағы шегіртке дейік, иә. Бірақ пілдің тышқаннан қорққаны сияқты болып тұр ғой. Иә, сол сияқты болып тұр ғой. Бұл жерде де адамның жаңа бойындағы қорқыныш ол кішкентай кезінде может ол шошынып қалған шығар. Енді Алма ханым, айтыңызшы, жалпы Медет Мырзаның айтып отырғаны бір эгоизм деп ойламаймыз ба? Бір өзім шешім қабылдап алайын, біраз уақыт жалғыз қала тұрайын деген сияқты. Ешкім маған жаңа кедергі келтірмесін деген дүниеміз бе? Мені түпкі сананы айтып отырғаным сол ғой. Адам өзің ойын жинақтауға, өзің сараптауға. Біз енді босқа homo sapiens деп айтпаймыз ғой. Біз сонымен аңнан ерекшеленеміз. Біздің ой санамыз бар. Сол ой сананың арқасында біз өзіміз шешім қабылдаймыз, өзіміздің болыватқан бойымыздағы құбылыстарды сараптаймыз. Мысалы, медетіміз творчестволық адам болған соң, 3-4 күннің ішінде ол өзінің жаңа ойын жинақтап, бір шығарма шығаратын шығар, бір пікірге келетін шығар, өзінің жаңа шығармасын былай болады, оны былай жасауға болады деген ойын творчестволық адамда қатынасты. Көбінесе, бір ақпарат айта кетсем, жалпы осындай жалғыздық деген көбінесе шығармашылық адамдарда көп кездеседі екен. Қазір енді жалғыздық бар ғой, мен сізге тағы да бір айтып кетейін. Социопат деген сөз естідіңіздер ме қазір? Өте модный сөз, социопат. Бұл әлеуметтік желілерге әуес болған адамдар үйден шықпайды. Үйден шықпайды, жаңа қоғамға барып, өзін қоғамға қабылдатқызбайды. Мысалы, Сия деген бір әйгілі певица бар ғой, бәрі білет, оның өлеңдерін тыңдайды, молодежінің бәрі тыңдайды, оны. Бірақ та оның бет-бейнесін ешкім көрмеген. Оказывается, ол социопат екен. Ешқайда шықпайды екен. Ол сонда социопат дегеніңіз ауру болып саналады ма? Ол как фобия сияқты саналады ғой. Қоғамнан қорқатын даже вот Майкл Джексонның өзінің бойында тоже сонда социопат болыпты. Ол бізге сәнді перчаткамен шығып жүрді ғой, иә, бірақ та ол әр нәрсеге адамды ұстаудан қорқады екен. Адам мынандай дүниені ұстауға, мына микроб бәрі деп сондай болды. Иә, фобиясы болған екен. Қараңғы бөлмеде ұйықтамаған екен дейді. Иә, қараңғы бөлмеге де ешқана. Өте жарық бөлмеде ұйықтаған екен дейді. Міне, ол фобияны, мысалы, ол жұлдыз ғой, иә, бәріне танымал адам, а бірақ та оның бойында тоже фобия болған. Енді қараңыздаршы, жалпы біздің осы қазіргі дүниеміз осы айналып кетпесіне кім кепіл, иә? Мысалы, қазіргі кезде жастар дос іздемейді, иә? Телефонда отырып ақта жаңағы өз, мысалы, сол жерде телефонда досым бар деп айтып отырады, иә? Бізбен сөйлескеннен гөрі жаңағы телефонға жаңа сіз тақырыпты айтқанда мен осы жаққа келіп қанда, адамның ой санасы бар, ойлап кетқанда осы әлеуметтік желілерді жалғыздыққа тән адамдар шығарды ма деп ойлаймын да. Себебі оның ішінде бәрі бар, әлеуметтік желілер. Бәрі бар, керек. Енді қараңызшы, бір нәрсе айтайыншы, осы жалпы әлеуметтік желіде, қазір айтып отырсыз ғой, жастар қазір бәрі бар, бір-бірімен бұрынғыдай араласпайтын, ол рас болып тұр. Өйткені, мен өзім мына Кербұлақ ауданы, Бостан ауылында туып өстім, Сарбастау ауылында өстім, екі ауылда. Сонда біз бала күнімізден, мектеп кезімізден біз футбольный площадкада біз кезекке тұратынбыз футбол ойнауға. Кешке жақын отырып гитарамен ән салатынбыз, әңгімелесетінбіз. Кәдімгідей адамдар бір-бірімен тығыз қарым-қатынас. Енді қазір мен ауылға барам ғой. Кешке жақын көлігіммен мініп ауылды аралап қайтайыншы. Мына жаңағы спорттық площадкаға барайыншы деп барсам,
адам жоқ, жастар жоқ. Көшеден өтсем, көшеден бір тірі жан, жас балаларды көрмейсің. Сонда мен сұраймын ғой жан жақтан, сонда ауылдың мына жастары қайда кеткен десем, бәрі үйінде WhatsApp-та, Instagram-да, Facebook-та, ВК-да отырады екен. Қызығырақ болып тұр ғой. Қызығырақ болып тұр. Енді мен бір ақпарат жақында бір психологтың әңгімесін естігем, осыны біз жаңағы кері әсер нәрсе деп санаймыз ғой, бірақ та біз оған ешқандай шектеу қоя алмаймыз. Ол заманның талабы бір жағынан. Бір жағынан оны шектесек, запретный плод сладық дейді ғой, иә, олар оған одан да әуес болады деп ойлаймын. Оны біз қабылдап үйрену керекпіз. Сол болмысымен қабылдап, мен енді ойымша ата-аналарда сол әлеуметтік желінің не екенін түсіне білсе, баламен бірге көрсе ғой, бала деп отырмыз ғой. Иә, бала деп отырмыз, көрсе бірге. Алма ханым, қараңыз, менің бір танысым бар, мен қатарлы жігіт, 30-дан асты. Мынау қазіргі сетевой дейді, сет бойынша мына үлкен-үлкен ойындар бар екен ғой қазір. Warcraft деген бар. Үлкен-үлкен. Қазір кішкентай балалар ана Free Fire деген дүние болыпты. Менің ұлым ойнап жүр қазір, айтып ойнатпай отырсам, бірақ та дегенмен ойнайды. Сол үлкен жігіт таңға дейін сетпен жаңа Warcraft ойнайды екен. Сонан кейін түскі сағат, түстен ауа сағат 2-3-ке дейін ұйықтайды. Сонда тұрады, 4-5 шай ішеді, тамағын ішеді. Сонда бір күндік өмірі өтіп кетті. Сонда мен осы ғаламтор желісін дұрыс пайдаланбаса, осы ғаламтор желісі жалғыздыққа әкеледі деп ойлаймын. Қатты осы кіріскен адамдарға. Өйткені жан жақпен қарым-қатынас жоқ. Кешке дейін соның ішінде отырады. Ана сол жақтағы сетпен бүкіл әлем бойынша ғой, мысалы Ресейдің адамдарымен, солармен ойнайды. Ешкіммен сөйлеспейді. Жан жақта болып жатқанға жаңа мән бермейді. Ешкіммен сөйлеспейді. Мына жақта анасы жүр, мына жақта мүмкін әйелі жүр. Тағы да басқа достары хабарласып отыр. Оларға жауап бермейді, кешкеден ойнайды. Сонда жалғыздық деген тақырыпқа тура осы сай келіп тұр. Жалғыздыққа келіп тұр. Осының кесірі тиіп жатыр. Сол үшін де мына ғаламтор желісін өте тиімді пайдалану керек деп ойлаймын мен негізі. Дұрыс айтасыз, Медет мырза. Енді сөзімізге тұзық болар бір бейне сюжет көріп алайықшы, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Қазақ жалғыздықты құп көрмейді. Бабалардың далалық философиясында жалғыздық категориясына ерекше мән беріліп, оның дәлме-дәл сипаттамасы бірақ ауыз сөзбен айқындалады. Жалғыздық Құдайға ғана жарасқан, жалғыздың аты шықпас, жалғыз жүріп жол тапқанша көппен бірге адас деген. Осына даналық нақылдар жалғызды әрі жұбатат, әрі одан құтылудың жолын іздеуге жетелейді. Бұл туралы ғалымдар да жаман аурудың басты себебі жалғыздық пен тұйықтық деген тоқтамға келген. Бірнеше мемлекеттің мамандары оның зардабын барынша зерттеген. Ортақ қорытынды бірдей. Жалғыздық басқанда адамның жаны да, тәні де жылдам күйреген. Ең бірінші жүрек сыр береді, екінші жұқпалы аурулар үйір болады, яғни иммунды жүйесі әлсірейді екен. Әрине, жылы қабақ танытып, күтім жасап, көңіл бөлетін серігі мен жақындары болмаса қайтпек керек. Сондықтан қандай жалғыздық болмасын, жанға азап шектіреді. Адамға жар, бауыр, туыс, бала қай кезде де керек. Онсыз өмірдің мәні де, сәні де жоқ. Армысыз көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, біздің бүгінгі алып отырған тақырыбымыз жалғыздық деп аталады. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді Алма ханым, жалпы сюжетте айтып жатыр, я жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз, жалпы жалғыздық ауруға алып келіп соғуы мүмкін деп. Мүмкін? Осын түсіндіре кетсеңіз. Ауруға алып келу мүмкін, себебі адам жаңағы сәлкі түңіліп кетеді ғой, не жеп жатқан, не ішіп жатқан, күннің сәулесінде көрмей, жан жақта болып жатқан нәрсеге көңіл бөлмей, өзінің жаңағы кішкентай әлемінде қоршаған өзінің кішкентай әлемінде телефонның ішінде дейсіз. Телефонның ішінде. Виртуалды өмір ғой былай. Сол виртуалды өмірде қалып қалуы мүмкін, иә. Өзінің бойында болып жатқан даже процестерге де мән бермейді мүмкін. Ондай тақырыпта бір мен тоже не өткізген, сонда балалардың жай ғана адамның өзіне соң әуес болғанда даже қалай жүрек қағысын тоқтап қағанда
түсінбей қалады. Уақытың бәрі жаңа өзін неге телефонға, жаңа телефондағы ойындағы тәуелді болғанның өзінде, жаңағы қазақта сөз мен тұрмын, өмір деген өтіп атыр деген сияқты. Өмірде болып отқан көп нәрсеге мән де бермейді. Баласын өсіп кеткеніне де, өзінің шашын жаңа бет-бейнесіне де көңіл бөлмейді. Енді жалғыздық ауруға алып келеді, себебі дер кезінде ол өзіне өзінің бойындағы жақсы қалай айтсам екен, болып отқан мүмкіндіктеріне көңілде білмейді. Мен қолымнан ештеңке келмейді, сенімсіздік пайда болады. Бәрі мені сөйтіп қабылдап отыр ғой. Ол жаңа қоғамда өзін көрсетуге қорқа бастайды. Енді Алма ханым, қараңызшы, жалпы араласатын, сырласатын дос құрбысы болмаса, көңіл көтеретін ортасы болмаса, тіптен араласатын адам болмаса, бұндай кезде ата-ана да жаңағыдай сөйлеспейді ғой баламен. Сондай да жағдайлар бар ғой, иә? Жағдайлар бар қазір ондай. Енді осындай жағдайдан кейін адам психологиялық ауруға әбден шалдығуы мүмкін. Иә, мүмкін. Жоқ әлде бізде қазір барлық адамдар осындай, олар ауру емес деп айта аласыз ба? Оның екі жағы да бар ғой. Балаға ол мысалы ол қатты әсер етеді. Өмірде өзінің орнын табуға қатты әсер етуі мүмкін. Есейген адамға ол бұл қиындықты мен жеңемін деген мінезінде тағы да қайраттық күш қайрат пайда болады. Осының арқасында жаңа батырлар жаңа өзінің подвигін жасағанда олар ойланған жоқ қой. Жалғыз бады ғой, бәрін мен жасағанымды жаса деп айтқан жоқ қой ол. Сол сияқты ғой. Бұл жерде әр адамның мінезіне байланысты, жаңағы өмірде өзінің көз қарасына да байланысты көбірек деп мен ойлаймын. Мынау кешіріңіз, мынау жалпы қазақта мынадай сөз бар: жетелеп өскен тазы түлкі алмайды деген бар. Не болмаса балаңды аясаң аяма деген сөз бар. Енді қазір жаңа тақырып осы балалар жайында кішкене ауып кетіп отырмыз ғой. Сол үшін де мына қазіргі балалар интернетке құмар, осы мен талай жерге барып жүрміз. Бір кішкентай балалар бір бұрышқа отырып алады да, өз-өзімен телефонның ішінде. Мынау үлкендер не айтып жатыр, ол жақта не болып жатыр, ештеңеде шатағы жоқ. Сол үшін балаңды аясаң аяма деген дүние бар. Біз сол нәрсені сындыруымыз керек. Біз сол нәрсені, баланы осы бір дүниеге кішкене алшақтау ұстау керек. Сонда бала жан жағымен араласады, сөйлеседі. Мысалы үйде 4 сағат осы ғаламтор желісінде отырған бала артық па, жоқ әлде далаға шығып шынығып аулада жұмыс жасаған артық па? Медет Мырзай, не істеуіміз керек мына телефоннан жаңағыдай құтылу үшін балаларға жаңағыдай? Қазір мысалы айтып отырсақ, бала дейміз, иә, тіптен өзімізде үлкендер де жаңа осы телефоннан шыға алмай қалды ғой. Шыны керек, иә. Сонда барлығымыз бір жалғыздық ауруына шалдығып жатқан жоқпыз ба? Қалай ойлайсыздар? Енді мен айтып өтейінші, мынау ғаламтор желісінің пайдасы да өте көп. Әрине, екі жағы болады ғой таяқтың. Қазір таяқтың екі ұшы болады. Мынау ғаламтор желісісіз жұмыс жүрмей қалды қазір. Барлығын осы ғаламтор желісі арқылы жасаймыз. Мен ойлаймын, осы басты істетіп тек қана осы жақсы жағын пайдалану керек деп ойлаймын. Анау ар жағында біздің өзіміз мынау Instagram желісінде өзіміз парақшамыз бір көріп шығайықшы, не қылып шығайықшы. Енді оқырмандар бар, көрермендер бар, біз оның үстіне шығармашылықтың адам болғаннан кейін жұмыс жайында қалады. Біз 1-2 сағат кейде отырып қалатын кездер болады. Осы бір өзің білмей қаласың. Иә, жарты сағатқа Facebook парақшасын көріп шығайыншы деп ананың жазғанын көріп, ақпараттан ақпарат дейсіз ғой. Анау Армения мен Азербайджан мынандай болып жатыр екен, мына жақта Американың жаңа осы мынандай болып жатыр екен деп соның өзімен уақытты жоғалтып аламыз. Негізі уақытты тиімді пайдаланып, балаларға да келер ұрпаққа да осы интернет ғаламтор желісін дұрыс пайдалануды үйрету керек сияқты. Культура. Иә, соны қалыптастыру керек. Не істеуіміз керек? Иә, қалыптастыруымыз керек. Біз балалар табиғатпен тілдесіп үйрену керек, табиғат аясына көбірек шығу керек.
спортпен айналысу керек. Медет Мырза, енді қазір мына індетке байланысты сабақ оқудың өзі осы телефонға байланып қалды, иә? Енді не істейміз сонда? Балалардан мына ұялы телефонды балалардан қалай ажыратамыз жалпы? Енді бұл жерде көнеміз. Жалғыздыққа бастаудың бірден бір жолы осы ғой. Бірден бір жолы осы болып тұр енді, бірақ та мен ойлаймын, психологияда бір сөз принять дейді, қабылдау. Бұл проблема бар. Бұл проблеманы бірге шешеміз деген неге шешімге келу керек, ата-ана да, бала да. Сол енді біз оны бірге жасамасақ, дұрыс айтып отырсыз ғой, Алма ханым, мен бір сұрақ қояйыншы өзіңізге. Жалпы сіз психологсыз, иә? Осындай жалғыздық мәселесімен келетін жаңағы адамдар бар ма? Көп пе жалпы? Бар. Бар ма? Бар. Отбасында өзінің орнын таппай келіспеушілікке келетін адамдар. Кішкене қаттырақ сөйлесеңіз. Отбасында келіспеушілікке келетін жаңағы әйел, қазір енді біз енді менталитетіміз басым ғой, ер азаматтың сөзі басым болады, әйелдің жаңа өзінің пікірі жоқ. Шыдап жүрген әйелдер бар ғой қазірде, неге қысым көрсетіп отқанға, дөрекі сөзге де жаңа ұрып соғып атса да шыдап жүреді, бірақ та кейбір кезде оған мынандай ой келеді, ой бүйтіп өмір сүргенше жалғыз болған артық қой деп. Иә, расымен де, иә, қазір жалпы жаңағыдай араласатын ортамызда, иә, құрбы құрдастарымыздың арасында неге үйленбейсің жаңағы, иә, неге тұрмыс құрмайсың деп жатсақ, жалғыз болған жақсы емес па, біреудің көңіліне қарағанша деп айтатын пікірлерді естейміз ғой жиі. Не себепті осы? Жаңағы бір адаммен бас қосқанша, тіпті жаңағы бір мысық, бір күшік асырайтындар да мысалы қазір бар ғой. Сөздің шыны керек, оны енді жасыра алмаймыз. Енді өздеріңіз жан жаққа қарасаңыздар, қазіргі жастар бірінші жаңағы оқиды, сонан бір жерге жұмысқа тұрады. Бірінші пікірлерімен өзім не жағдай жасап алсам, машина алсам, квартира алсам, сонан кейін отбасын құрамын деген міне бірінші пікірде ондай. Қазір жастар тураны біз неге тәнбі кеттік қой за границаға, иә, шетелге. Ол жерде 30 жасқа қарай үйленіп сөйтеді ғой, біздің жастарымыз соған келеді. Алма ханым, дұрыс айтып отырсыз ғой. Арқасында жалғыз өзім жасаймын. Бәрібір айналып келгенде сонда жалғыздық дегенді біз эгоизм деп айта аламыз ба, Медет Мырза? Мынау пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның сөзі бар. Өсіңдер, өніңдер, көбейіңдер ақиретте, мен сендердің көптіктеріңмен мақтанамын деген. Бұл пайғамбарымыз айтқан. Енді ата бабаларымыз ол бірінші кезекте үш нәрсеге асығыңдар деген, ол бой жеткен қызды ұзатуға асығыңдар деген соның бірі. Сол үшін де отбасы болуды, жаңағы өзінің ер жеткен ұлын үйлендіруге асықтырған, атастырған, жаңа басқасы бар, соған ғана асыққан. Сол үшін де біздің ата-бабаларымыз дәл айтқан кез келген дүниені, бірінші кезекте отбасын құру керек. Жалғыздық деген дүниеге жол бермеу керек деп ойлаймын мен. Өйткені жалғыздық жаңа тақырып бейнероликте де айтып отыр ғой, Құдайға ғана жарасқан деп, ол рас. Сол үшін де отбасын құрғанға не жетсін, бала шаға сүйіп ертерек. Одан кейін тағы да мынандай дүние бар, жағдайы келіп тұрып үйленген бізден емес, біздің мұсылмандардан емес деген тағы бір сөз бар. Қай жағынан айтсаң да, сол үшін де отбасын құрған дұрыс, ертерек үйленіп. Ал енді жаңағы қазіргі жастарды айтып отырмыз ғой, енді мынау бірінші оқысам, тоқысам, барлық жағдайым жасасам, карьераны жасасам, оның бәрі далбаса. Оның бәрі. Мысалы, мен өзі... Мен қазір сонда қыздарды көріп жүрмін. Қыздар да көп. Қыздар көп сонда қазір. Ер азаматтар да көп. Содан кейін, мысалы, мен өз басымнан өткенде айтайын, алысқа бармайық қой. Мен бойдақ кезім, мен өзім жаңа айтып отырмын, 29-ға шығып барып үйлендім деп. Сол кезде жалғыз болған дүниенің берекесі жоқ екен өзі. Жалғыз жұмыс жасадым, қаншама жаңа қаражатты таптым деген сияқты. Содан кейін үйлендім, үйленгеннен кейін берекесі болды. Үйленгеннен кейін бізде бәрі болды. Бас екеуі болмай, мал екеуі болмайды деген қазақта текке айтылған сөз емес. Содан бастап, одан кейін жаңағы 2015-те шетелге шақыру алдым, шетелді көріп келдім, бүкіл Европаны араладым. Соның бәрі
бір басым екеу болғанның арқасында болды деп ойлаймын. Содан барып мен бала шаға болды, жұмыс қызметте жоғарылау, басқасы басқа, дос-жарымен араласу. Оның бәрі сол үшінде жалғыз деген дүние мүлдем қазаққа жалпы. Енді мен енді Қазақстанда тұрғандықтан қазаққа деп айтайын, бірақ та жалпы адамзат баласына жалғыздық деген дүние жараспайды. Жаңа сіз айттыңыз ғой, мысық асырау, жаңағы күшік асырау. Енді мен Европада болған кезім, Италия мемлекетінде Миланда болдым, Швейцарияда болдым, біраз алшақын шетелдерде. Солар құмар осы. Көшеде әйел көресің, соның жанында ит болады. Нандай ит болады, жетекте жүретін ит болады. Бізде қазақтың жерінде қазір-қазір көріп жатырмыз, бірақ көшеде ит жетектеп жүру бізге ар саналады енді, ол ұят дүние ғой. Бірақ бар. Бірақ бар. Көбейіп келе жатқандар аз. Бізде ит есік алдында жүру керек. Не болса аңшылыққа шығатын дүние болу керек қой. Бірақ та олар сонымен өмір сүреді екен. Таңғалары жағдай енді жағастатар. Енді Медет мырза, дұрыс қой, жалпы отбасын құрып, иә, жаңағы екі жас бір жаңағы отау құрып жатса, жаңағы әрине дұрыс. Бірақ менің әріптесім бір бейне сюжет дайындаған екен, онымен келіспейтін сияқты. Бейне сюжетке назар аударыңыздар. Тұрақты серігіңмен байланыс орнатып, жеке өміріңнің бір қалыпты болуы әрине өте тамаша. Алайда бұл кез келген адамға бұйыра бермейтін бақ. Сондықтан егер тағдыр сізді жалғыз қалдырса, бұл өмірдің ақыры немесе 40 мысықпен бірге өмір сүру деген сөз емес. Адам өмірге жалғыз келіп, жалғыз кетеді, ал оның бар ғұмыры жалғыздықпен арпалысумен өтеді. Ғалымдардың айтуынша, адамдардың арасында көбірек жүрген сайын сен өзіңді жалғыз сезінеді екенсің. Шопенгауэрдің жалғыздықты сүймегеннің бостандықты сүюі мүмкін емес, себебі жалғыздықта ғана адам баласы өзін азат сезіне алады деп айтқаны бар екен. Қазіргі қоғамда жұбайлық өмірден тысқары қалған көптеген қыз-келіншектер мен ер адамдар өз теңін, серігін таппауы, кездестірмеуі немесе жоғалтып алуы себепті жалғыз өмір кешуге мәжбүр. Бірақ мәжбүр деп айтуымыз дұрыс па? Омар Хайямның әркіммен өмір сүргенше жалғыз болған дұрыс деген сөзі бар емес пе? Сені бағалай алмаса, жан дүниеңді, қадіріңді түсінбесе, ондай адаммен тағдырыңды түйістіріп керегіне. Тіпті жақыным деп жүрген жанның бір сәтте өміріңнен ғайып болуы да ғажап емес. Себебі соңында саны көп, жауабы жоқ сауалдармен жалғыз қалатын да өзіңсің. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қымбатты көрермендер, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Ал тақырып жалғыздық деп аталады. Енді қараңыздаршы, жалпы әрбір отау құрған жаңағы үш отбасы құрса, соның біреуі ажырасып жатады. Өкінішке орай әрине. Бірақ сол жаңағы ажырасқаннан гөрі тіптен қосылмай жалғыз өтсе қалай? Ол енді мынау кез келген дүниеде бір жақтан ғана кінә болмайды ғой. Әрине, қазіргі өте өкінішті, қазір статистиканы кейде естіп қалып жатамыз, ажырасу өте көп деп жатыр. Соның бәрі айналып келген кезде отбасылық тәрбиеге байланысты. Өйткені ата-ана деген баланы отбасылық өмірге дайындау керек. Оқуға, шетелге шығаруға, не болса басқа дүниеге емес, жалғыздыққа емес, отбасылық дүниеге дайындау керек. Ана қыз баласын, әке ұл баласын. Енді қарап отсаңыз, мынау отбасын құрғаннан кейін неге ажырасып кетіп жатады? Мен ойлаймын, еркек барынша әйелге мейірімді, әйел барынша шыдамды болу керек. Мынандай сөз бар ғой. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс дейді. Не болмаса мынандай бір сөз бар. Жаңағы жақсы әйел еркектің босағадағы басын төрге сүйрейді, жаман әйел төрдегі басын көрге сүйрейді деген дүние бар. Әйел адамға да үлкен байланысты. Содан кейін тағы бір дүние, отбасыға келіп отырмыз ғой, жаңа неге ажырасу. Мынандай дүние бар, 5 жыл, отасқанда 5 жыл ол шыны жылдары дейді. Шағылып кету өте оңай. Сол үшінде 5 жыл ішінде әйеліңмен қандай мәміледе болдың, сол мәміле әдетке айналып, сол мәміле арғай сақталады дейді. Сол үшінде қазіргі жастар
Жалпы, о баста ниет дұрыс болу керек. Баланың, үйленетін қыз жігіттің ниеті, ойы, біз отбасы боламыз, мен жақсы әке болам, мен жақсы ана болам. Біз бала сүйеміз, балаға жақсы тәрбие береміз. Соған қарай тырмысып, соған мақсат қою керек қой. Сол үшін адам әрекет жасау керек қой. Ал енді үйлене салып, сен анау дедің, сен мынау дедің, бір-бірінің мінезіне сыйыспай, кет десе кетсең кет деп, терс қарап шығып, ажырасу, қазір оңайдың оңай болды. Үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Әрине, енді барлық, мына жалғыздық деген тақырыпты қозғап едік, шынымен барлық жаңағы дүниенің басын қозғап кетеді. Осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайықшы, саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Мен мына қырбетінде отырып, мына ғаламтор болғанда, бұл әншейін бос сөз болады. Жоқ, ғаламторға кіріп кетті, сабақ оқиды. Сабақ оқиды, өтірік біліп алыптыр біріншіден. Екіншіден аралаш болды, ол дұрыс. Енді ол құр, білмей, сөз болады болды. Не істейміз? Не істегенде енді ол мектепке бару керек, мына ауыл жазып мектепке бару өкіншіден. Екіншіден ата-анаға дайынсыз. Ана болса ажырасу керек, қыз баланы оқыту керек. Әке болса даланың шаруасын істеу керек. Не спортқа беруге қадалу керек. Ал үлкендерді орта буында не жасаймыз? Олардың өзі телефонда отырады қазір. Сол өздерінен бастау керек қой сол. Бала кінәлі емес, өздерінен бастау керек. Рахмет, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Өте дұрыс айт. Расымен де өзімізден бастау керек шығар, иә, бірақ қазіргі кезде жұмыс істейміз, басқа да толып жатқан мәселелер бар, осы ұялы телефонсыз шешілмейді әрине, иә. Жаңа өзіңізде айтып кеттіңіз ғой. Енді тақырыбымызға қарай оралсақ, жалпы мынандай дүниелерді көп естейміз, иә, жаңағы жалғыз қалыпты. Туыстары жоқ екен, иә, бала шағасы тастап кеткен екен, обал болды деген дүниелерді көп естейміз, иә. Жалпы айтыңыздаршы, көптің арасында өздерін жалғыз сезінетін де адамдар бар, иә. Мысалы, сіз жаңа басында сөздің басында айтып кеттіңіз ғой, ол үйінде жалғыз болуы мүмкін. Енді мен керісінше сауал қойып отырмын сізге. Жалпы көптің арасында жүрсе де өзін жалғыз сезінетін, олардың жаңа сөзіне араласқысы келмейтіндер де адамдар бар қоғамда. Онда күнішке қалай түсіндіресіздер? Онда қыз балалар да, кісілер де көбейіп барады. Оның енді әсері өзінің ерекшелігінде шығар деп ойлаймын. Жаңағы әлемді ерекше қабылдайтын адамдар. Бір адамдардың жаңағы сөзін жақтырмауы мүмкін, иә. Бір сол адам жаңағы сөйлесе жаңағы, иә, бар. Көп жаңағы көпшіліктің ішінде отыра алмайтын адамдар бар. Мысалы, сіздер культурна массовый мероприятия жасадыңыздар, иә, ол жаққа бармайтын адамдар да бар, себебі көпшілікті көтере алмайды. Енді денсаулығы шыдамайды дейді. Ол енді бір жан қалауы емес пе, Медет мырза? Енді мынандай бір кез келген дүние өмірде кездеседі ғой. Бір тойға бара қалдым, мынау ел аман жұрт тыныш, мынау коронавирус болмайтын кезде. Сонда далада бір ағамыз отыр екен, шамасы 50-ге келген. Ассалаумағалейкум деп амандасып, аға неғып отырсыз десем. Енді ағайын ғой, тойға келдім, келу парыз. Бірақ та мен тойда отыра алмайды екен дейді. Аға неге отыра алмайсыз десем, білмеймін, жаным қаламайды дейді. Сол үшін келдім, қазір енді далада тыныш жерде отырғанды жақсы көремін өзім. Мынау жүйке жүйем шыдамайды оған. Анау сөйлейді, мынау сөйлейді. Ренжулі шығар мүмкін туыстарына, содан кейін ешқандай да ренжулі емес екен. Өзінің жаңағы былай айтқанда психология сондай болып тұр ғой. Сонда енді онда немене келдіңіз деп тұрмын ғой мен. Сөйтсем айтады, енді қазір тосып береді. Сол кезде кіріп бір тілегім, иә, тілегімді айтам да, сыйлығымды беріп үйге қарай қайта берсем дейді. Сол кезде мен таң қалдым. Ой алла, осындай адамдар болады екен ғой депші. Мен енді өзім шығармашылықтың өзім көпшіл адам болғаннан кейін мен ондай дүниеге маған таңсық. Медет мырза, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мен кейбір адамдар денсаулықтары жоқ, балаларын асырап
Айтқаныңызды, ойыңызды түсіндік. Алғыс білдіремін сізге хабарласқаныңызға. Көрерменіміз айтып жатыр, аналар жалғыз қалмайды. Бұл жерде жалғыз қалатын көп жағдайды әкелер деп жатыр. Келісесіздер ме? Енді, нандай дүние, енді бір сөзің бір шеті бар енді, е. Негізі анаға жақын болады ғой бала деген. Өз солай байқайсыздар ма, кезген отбасыда әкеден гөрі анаға жақын болады, өйткені дегенмен, мысалы, менің өзім отбасымды, мен анама қарай жақынмын, анама жаным ашып тұрады, анама қарай екем кеп тұрады. Мәжет Мырза, бұл тәрбиеден бе? Мысалы, кейбір балалар болады, әкелеріне өте жақын, е? Бірақ дегенмен, Жадыра хан, дегенмен қазақта айтады ғой, әке шешең жынды болса байлақ бақ дейді. Тәрбие солай болу керек. Бір қиссада бар, көшеден өзінің әкесін ұрып жатқан бір баланы көріп, жүгіріп барып ажыратайын десе, әкесі айтады, жоқ, ажыратпа дейді. Неге десе, мен бұрын өзімнің әкемді солай ұрған едім дейді. Мен бұрын өзімді, жаңағы ұяда не көрсе, ұшқанда соны ілет деген қазақта тағы бір сөз бар. Сол үшін де бұның бәрі айналып келгенде тәрбие. Отбасылық тәрбие, балаға қалай тәрбие бердің солай. Бала көріп өседі, бала естіпіміз көріп өседі. Сол үшін Аллаға шүкір, мен қазір әкешем бірге тұрам әкешеммен осында қалада. Мен әкешеме қандай құрмет көрсетсем, әкешеме деген ниетім, сөйлеген сөзім, анау бізде айтады ғой, тональность дейді ғой. Тон көтермей сөйлеу, дауыс көтермей, дауыс ырғағын. Оның бәрін бала байқайды, және де санасына сіңіреді. Сол үшін де бүкіл әңгіме тәрбиеден. Айтарымыз ол. Сол бастақында әңгімеден ғой бала. Сол тамақ ішіп отырып бәрін қабылдайды бала. Біз неге тамақ ішкенде көңіліміз көтеріледі. Сол кезде мен ойлаймын, енді бұрында апаларымыз отырып ақыл айтып отыратын. Өсиет айтып отыратын, өзінің өмір баяндарын айтып, не болса үлкен кісі сөйлей береді, біз сөйтетінбіз кішкентай кезімізде. Бірақ ол есімізде қалды, қазір біз де есейдік. Сол әңгімелерге салыстырып көрсек, оның бәрі ақыл екен. Бұл әңгімеден біз уже оғаш болып барасың. Жаңа алдындағы ситуация, сіз айттыңыз ғой, жаңағы кісі тойдан оғаш болып отырды. Біз адамды сол болмысымен қабылдауға үйрену керекпіз. Бізде қалай, біз өзіміз ерекшеміз, біз жақсымыз, жаңа айтып отқандай отбасымыз, жаңағы бауырларды бәрі жақсы жағдайда шығар. Бірақ олар сол болмысымен оны қабылдап отыр ғой, тойына шақырып отыр ғой, сол болмысымен қабылдап отыр. Ол ерекше, жалғыз емес. Солай қабылдау керек дейсіз. Иә, солай қабылдау керек. Сонда қабылдап үйренсек, қоғамда кішкене өзгеретін шығар. Иә. Енді біздің хабарымыздың да аяқталуына бірер минуттар қалды. Қорытындыласақ, жалпы жалғыздық деген шынайы сөзден барлығымыз қорқамыз, иә. Бір екі ауыз сөзбен қорытындылаңыздаршы, көрерменге түсінікті болу үшін. Жалғыздық ол өте қорқынышты дүние. Жалпы қазақта ата бабаларымыз да жалғыздық туралы жақсы нәрсе айтпаған. Сонан кейін ата дінімізде де жалғыз қалуға тырыспаңдар деген. Өйткені ойларыңа неше түрлі нәрсе кіреді деген. Сол үшін де барынша жалғыз болмауға тырысу керек деп ойлаймын. Өйткені жұп болып жүргенге, көпшілікпен жүргенге, жаңағы жалғыз жүріп жол тапқанша көпшілікпен жүріп адас деген сөз атам қазақ бекер айтпаған ғой. Сол үшін де жалғыз қалмауға тырысу керек. Рахмет, Медет Мырза. Алма ханым.
Енді қысқадан ұсқа енді. Жалғыздықтан қорқпаңыздар. Ол әртүрлі жағдайда болу мүмкін. Көрермендер, естіп алыңыздар. Оны жеңуге болады. Жаңағы өзінің қоғамның көмегімен, туысқандарының көмегімен. Мен жалғыз болдым деген әңгімені әртүрлі ситуация болды. Біреудің жары қайтыс болған шығар, жаңғыз қалып, иә. Отбасындағы адамдар уже өзі жаңыз қалған шығар, жағдайға байланысты болған шығар, бірақ та одан қорықпаңыздар. Сол бәрі болмысыңызды өзіңіз қабылдаңыз. Бәрі бірде кез келген адамның жүрек түкірінде бір жалғыздық деген дүние бар. Рахмет. Сонымен ерекшеленеміз біз. Рахмет. Сіздерге алғыс білдіреміз, студиямызға келіп осындай әдемі әсерлі әңгіме айтқандарыңызға. Расымен де қымбатты көрермендер, жалғыздықтан қорықпаңыздар. Психолог Алма ханымның айтуы бойынша жалғыздық арқылы адамдар ерекшеленеді, иә? Дұрыс па? Мен сіздермен қоштасамын, ертеңге дейін сау болыңыздар.